Ал 1-ші қарашадан бастап Павлодар-Нұрсұлтан тас жолы ақылы болмақ. Ол үшін арнайы есептеу аркасы орнатылды. Жол құны және төлем жүргізу қалай жүзеге асады? Абоненттік төлемді кімдер жасайды? Ақылы жолдан кімдер тегін жүре алады? Тілшіміз айтсын. Павлодар-Нұрсұлтан тас жолында шенеуніктер айтқан шлагбаум да енді болмайды. Оның орнына мынадай есептеу аркалары орнатылған екен. Ол жерде өздеріңіз көріп тұрғандай камералар мен сканерлер қойылған. Олар өз кезегінде мына ақылы жолдан өткен кез келген көлікті және көліктің нөмірін фиксациялауға мүмкіндік береді. Осылайша жолдың ақысы көліктің иесінің шотынан бірден өндіріліп алынатын болады. Айта кетейік, бұл жолдан тәулігіне шамамен 8000-ға дейін көлік өтеді екен. Әні міне деп ақылы жолдар біздің өңірге де келді. Павлодар-Нұрсұлтан тас жолы 1-ші қарашадан бастап ақылы болады. Ал 1-ші қазаннан бастап аумақта тестік режимде жоғарыда айтылған есептеу аркасы жұмысын бастады. Жүйенің қызметін тексеруде. Жол құны көліктің түріне байланысты болмақ. Тарифы у нас получается остаются. Бізде тарифтер 2013 жылдан бері сақталып келеді. Қазақстан Республикасы үкіметінің нөмірі 429-шы қаулысымен бекітілген. Жеңіл автокөліктерге 1 шақырымға 1 теңге, жүк көліктеріне 1 шақырымға 5-25 теңге аралығында алынады. Один теңге. Осылайша Павлодар-Нұрсұлтан бағытына жүрген жеңіл көлік 375-380 теңге, ал жүк көліктер болса 509 000 теңге аралығында төлейді. Павлодар облысында осындай 3 есептеу аркасы орнатылған. Олар Ленин кенті, Қалқаман және Екібасы жанында қойылыпты. Полиция, жедел жәрдем, төтеншеліктер мен жол қызметінің көліктері үшін жол тегін болады. Ақпараттары базада тіркеледі. Осы ретте әрі бері қатынайтын жол бойындағы елді мекен жүргізушілері не істемек? Хотелось бы сказать, что... Айта кету керек, жол бойында тұратын көлік иелері үшін абоненттік төлем бар. Бір жылға 1000 теңгені құрайды. Яғни жол бойындағы елді мекендерде тұратын жүргізушілер 1000 теңге төлеп жүре береді. В течение года 1000 теңге. Павлодар облысы бойынша бұл 1-ші ақылы жол. Айта кетейік, жолдан түскен қаражаттың барлығы осы аумақты күтіп, жол жөндеу жұмыстарын жүргізуге жұмсалады. Жалпы 1-ші қарашаға дейін елімізде 7 бағыттағы жол ақылы болады деп күтілуде. Самал Қалиқызы, Аман Байымбет, Ертіс Ақпарат.